Жылдың соңына дейін таза 12 жұмыс күні қалса да бюджеттің миллиардтары әлі игерілмей жатыр. Алайда министрліктер мен әкімдер мүлдем саспайды. Жылдың соңына дейін толықтай игереміз деп міз бағар емес. Премьер-министр де аса уайымдамайтын секілді. Бірақ қорғаныс министрлігінің 40 миллиардты, ішкі істер министрлігінің 13 миллиардты аз уақытта қалай жұмсайтыны белгісіз. Қалғандар мына экономия 9 миллиард. Кішкене өтірік айтқанда да дұрыстап айту керек қой өтірікті. Бұл 42-тігі премьер-министрдің бюджетті игере алмай жатқан министрлерге мінез танытқан кез еді. Содан бері тура 3 ай өтсе де игерілмеген қаржы көбеймесе азаймаған сияқты. Қаржы жылының соңына дейін 12 жұмыс күні қалды. Осы уақыт ішінде орталық және жергілікті органдар әлі де болса 800 миллиард теңгеге жуық қаражатты игеріп үлгеруі қажет. Қаржыны тиісті мақсатта пайдаланылмай жатқандардың ішінде жағымсыз рекорд 40 миллиард теңгені игермеген қорғаныс министрлігінде. 42-те жаңадан келдім деп Сағынтаевтың ашуынан құтылған Ермекбаев мырза бұл жолы да саспады. 99-да 9 болады. 99-да 96. Ал ішкі істер министрі өтірікті дұрыстап айтуды үйренсе керек. 13 миллиард қаржының 2 миллиардқа жуығын қазынаға қайтарамыз. Қалған игереміз деп ерекшеленді. Басқа әріптестері тапсырманы 100% орындаймыз дегеннен танбады. Толығымен орындалды. 11 миллиардтың бәрі игеріледі ме? Игеріледі. Жылдың аяғына дейін толық жабамыз деп отырмыз біз. 8 миллиард. Жылдың аяғына шейін игеріледі. Толық игересіздер. Да, толық. Астана қаласы Бақыт Тұрханұлы 9 миллиард теңге. Жылдың аяғына дейін 9 миллиард толық игерілетін болады. Сұлтанов мырзаға бәрінің алдында бетіне басқан ұнамады ма? Әйтеуір дауыс өшкеннен кейін де басын шайқап бірден айтып жатты. Өз әкім болғанға дейін кімнің қанша теңге игермегенін санап, премьер-министрдің алдында айтып беретінін ұмыта бастағандай. Сұлтанов айтып өтті ғой, кім игермей жатыр? Қайта қарау кезде бюджеттің бәрін алып қоямыз. Өкпелемеңіздер. Алайда одан бері өзгеріс көп. Сағынтаев мырза қазір ол кездегідей қаһарланбайтын болған. Жыл соңына дейін 12 жұмыс күні қалғанда жүздеген миллиард игерілмей жатса да әзілдеп отыр. Әлихан Асханұлы, бүгінгі айтылған әріптестеріңіздің сөздерін бәрін жазып алыңыз. Сенограммада бар, бірақ сіз енді күнде айтып отырасыз енді ол кісілерге. Бәрін айт та бірін айт. Тек қорғаныс министрлігі игере алмай отырған 40 миллиард теңгеге шамамен Қазақстан армиясының тең жартысын бір жыл асырауға болады. Ал әлеуметтік бағытқа келсек, елдегі 2 миллион зейнеткерге бөлсек, 20 мың теңгеден шығады екен. Жалпы үкімет игере алмай отырған 107 миллиардтың жөні мүлдем бөлек. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.